80%-ның дауы қазақтың әлеуметтік желісін кернеп-ақ тұр. Тілі бары да, тілі жоғы да, мылқауы да, ақылы бары да, ақылы жоғы да осы 80%-ның дауынан құрғалған жоқ. Бәрі талқыға салып, таңданып, таңдай қағып, бірі мақтап, бірі даттап, қырылып жатқан қалың қазақты көріп, осы біздің қазақтың қоғамында осыдан басқа мәселе қалмаған бекен. Қағанағы қарық, сағанағы сарық, көйлегі көк, қайғысы жоқ. Осы менің халқымның басқа шешілмей тұрған мәселесі жоқ бекен деп ойлап қаласың. Сөйтсек, қайғыдан ақ ұрған бұл қазақтың басында мың батпан қара түнек тұр екен. Бірақ оны ойлап отырған қазақ жоқ. Құйға белшесінен батқанын, тіпті үрім бұтағымен, тұқым тұқияныменен құйға батып кетіп бара жатқанын ойлап отырған қазақты көрген жоқпыз. Иә, біздің қазақ шынында осындай уайымсыз, қайғысыз халықпыз. Енді шыны керек. Қолдан жасалған Құдай Нұрекеңіне, елбасына, күн көсеміне табындырып, елбасы жасасын деп тәтті тілін емізіп, бір бұлбұл тағынан тайып еді. Парламенттегі орнын босатып еді. Енді соның босаған орнына жайғасқан екінші бұлбұлды қалың елім талқылап жатыр. Анығында содан шешілген не мәселе бар? Тоқайып келгелі жағдайың жақсарды ма? Сиырың егіз туды ма? Қойың артық қозылады ма? Қалтаңдағы ақшаң көбейді ме? Қайғың азайды ма? Жоқ, шешілген ештеңең жоқ. Мәселе толарсақтан, жұмыссыздық, заңсыздық, әділетсіздік, коррупция, ұйымдасқан қылмыс, жеңішінен жалғасу, қыз зорлау, еркек зорлау, сәби зорлау, және өз-өзіне қол жұмсау. Қазіргі қазақ халқы дүние жүзінде небәрі 20 миллионға жетер-жетпей тұрғанына қарамастан, осындай сұмдықтардан, осындай қылмыстардан әлемнің алдына шығып отыр. 1,5 миллиард Қытай, 2 миллиард үнді, анау 100 миллион Индонезия, бәленбай миллион Жапон, түгенбай миллион Герман, француз жасамаған сұмдықты, 160 миллион Бангладеш жасамаған сұмдықты қазақ жасап жатыр. Сөйте тұра, бұл қазақ өзінің жағдайын қалай жақсартуды, қалай мына жерде жақсы өмір сүруді ойламай, енді болмайтын дауды талқылап, біреуі осы бұлбұлдарды арысым, алтыным деп мақтап, біреуі даттап, жан таласып. Не өнді, не таптың, не пайда, не қайыр, неңді шешті солар. Елбасы деп содан Құдай жасап, өзі ғана табынбай, тұтас халықты төрт аяқтап елбасына табындырған, Назарбаевтан Нұрғауын жасаған, қазақтың перғауыны жасаған Боқболаттан не таптың? Бір мәселеңді шешті ма? Мүмкін жекелеген азаматтардың жеке бір шаруаларын аға көкесіне айтып, оңды-солды бетін сатып, беделін бұлдап шешкен болар. Ал тұтас қазақтың несін шешті? Сенің нең шешілді қазақ? Сенің аталмыш халық қалаулысы деген, осы қазақтың мәселесін шешеді деген азаматтарыңның сыйқы осы. Себебі олардың бәрі торға түскен, тотиған, сыз деген сызықпен жүретін, айт дегенді айтатындар. Басқа ештеңе емес. Тоты елдің үйреткенін айтады. Өз миымен ештеңе айта алмайды. Бұлар да солар. Айт дегенді айтады. Үр десе үрет, биле десе билейді, аңыра десе аңырайды, қап десе қабады, шап десе шабады. Қазақтың қазіргі
жоғары жікте отырған қанаушы табы, езуші табы, қазіргі қан сорғыш, мына билеуші таб өкілдері де солар. Ал қазіргі жаңа депутаттар, жаңа министрлер, ол бұрынғы қанішерлердің орнына келген, енден де ауыздары қандана бастағандар. Сосын барлық діни даудамай атаулының бәрінен бас тартыңыздар. Дін адамдардың жеке шаруасы. Мынау анау екен, анау мынау екен деп дауласқанды қойыңыздар. Оны сол діндердің өзі тияды. Мынау діни даудамай, мына дау талас болмайды, мынау кейкілжің, мына қалың шоу, бұның барлығы биліктің халықты алдау үшін ұйымдастырған спектакльдері. Назарбаев сөйтіп қазақты 30 жыл бойы тәтті кәмпит беріп, алдап, әлдейлетіп, наркоз беріп, ұйықтатып, санасын салдандырып ұстап келді. Назарбаев 30 жыл бойы қазақты үміттендіріп, алдап келді. Бүгін жақсы боламыз, ертең жақсы боламыз деп. Тіпті 2016 жылы, 2020 жылы керемет болады. Біз сол кезде бәрінен бай боламыз деді. Соның айтқан 2020 өткелде 3 жыл болды. Ештеңе болған жоқ. Тоқаев та сөйтеді. Жаңа Қазақстан деген ол қияли жоба. Әрбірден кейін мына жаңа Қазақстан деген ұғымды, оны Әміржан Қосановтың командасы, Айтос Сарым, Әміржан Қосанов, Дос Көшім, Расул Жұмалы, төртеуі сол анау қатпар-қатпал болған, қатпар жаңағы тақтайшаға жазып алып, жаңа Қазақстан деп Лондонда өтірік жиын ашып, тымпиып, түлкі боп, жымпиып Қазақстанға қайтып келетін. Сол Қазақстанның өтірік оппозициясы ойдан құрастырған аталмыш жаңа Қазақстан міне қазір қолдарыңызда. Не өзгерді? Не өзгерді? Не таптыңыздар? Не жақсылық көрдіңіздер? Ештеңе де. Сондықтан халқым, күреске аттанайық. Жүректегі үрейді жеңейік. Ең алдымен айтып, жазып, сөйлеп, мен мына зұлымдыққа қарсымын деп өз ойыңызды айтып үйреніңіз. Наразылық танытып үйреніңіз. Оппозициялардың мына қаңтар қырғынның сотына барыңыз. Қазақ үшін, халық үшін көшеге шыққан сол қаңтаршыларды қазір билік жаппай соттап жатыр. Мына белсенділерді сотқа тартып жатыр. Ал сіз тымпиып тыныш отырсыз. Қашан мына қоғам дұрысталады? Кем дегенде сотқа барыңыз. Сотқа барыңыз. Зұлым сотқа наразы екендігіңізді айтыңыз. 1000 адам жиналсын әрбір сотқа. 10.000 адам жиналсын әрбір сотқа. Сонда билік халықпен санасады. Ал сен барлығына үнсіз көніп отырсаң, мынау қымбаттаған ұнның, қымбаттаған нанның бағасына көніп отырсаң, мынау бензин қымбаттайды, міне солярка қымбаттайды, міне жанар жағармайдың барлығы қымбаттайды, барлық сервис қымбаттайды, интернеттің бағасы ол қымбаттайды. Бәріне көнсең, ертең саған не істемейді билік? Ертең интернет өшіреді. Бүкіл Қытайдың интернет құрылғыларын әкеп жатыр. Аттап басқаныңның бәрін Қытай жазып отырады. Міне Қытаймен қылмыскерлерді өзара ауысу келісіміне қол қойды. Міне Қытаймен азаматтардың жеке ақпаратын өзара ауысу келісіміне қол қойды. Ана Қытайда сасып жатқан Қытайдың жеке ақпараты саған керек пе? Жоқ. Қазақстанда қазақтардың жеке ақпараты Қытайға керек болып отыр. Тоқаев орыс пен Қытайға қазақты сатып болды. Ал сен қазақ біреуге құтқарады деп қиялдап отырсың. Өзің ашыққа шықпай, өзің қарекеттеніп бір саяси белсенділік көрсетпей, ешқашан ешкімден үміт күтпе қазақ. Құрметпен Серікжан Біләшұлы.